Ну, қазір енді балалар құлақтарына наушник салып жүреді ғой, там ол кезде бізде болған жоқ. Бізде романтик болатын, магнитофон, там романтик десе романтик, действительно романтикті ұстап жүру, это же был уже авторитет, короче. Сонан кейін енді біздің кезімізде мынау видеосалондар енді ашыла бастаған кез, там неше түрлі нелер шабасы, Брюсселге еліктедік, анау бізде мынау Унчаки, колотушка деп айтатынбыз там. Постоянно төс қалтамызға салып жүрміз, өйткені енді бізде сондай разборка вернейлер болып қалған жағдайда жаңағы суырып алып сразу колотушканы айналдырып талай мына қолымызды ұрып алып, сонан кейін олар колотушканы біз мынау ол кезде мына телевизорлардың аяқтары болатын, мынандай мындай қара болады да, мына үшкір болатын, таяқтары қатты болатын, солардың бәрі жаңағы қалған ескі құсқы жаңағы нелердің аяқтарын, телевизорлардың аяқтарын кесіп алып именно содан жасайтынбыз. Тағы да бір момент, енді біз кастет болды, мына кастетті біз енді көп қолданған жоқпыз, енді былай общий жаппай разнораз шыққан кезде біз ешқандай кастет, колотушка ештеңке алмайсың, ол кезде разнораз шығатынбыз. Чест, по честному болатын тұғын бар. Разнораз екі бала жекпе жек шығады, там кім жеңеді сол не қылады, все, бірақ сонымен енді жауап алмаймыз, біз все, қол алысып, все, ертеңіне қайтадан амандасып, салам, салам, амандасып, нормально жүре беретінбіз. Әрине, біздің үстімізде адидас, ол кезде мода болды, адидас киіп шықсаң, оны адидасты көшеге де киесің, да, там дискотекаға да киесің, оны жаңағы мектепке де киіп барасың керек болса. Ну енді ол да тоже адидас киіп жүру тоже енді считался, короче, енді бір не болып есептелетін. Киімге көп көңіл бөлді ғой, мына кожанкілер, мынандай кожанкілерді киіп жүру енді действительно достойный жігіттер киетін енді. Мұндай кожанкімен дискотекаға барып қолды қалтаға салып тұру, былай тұру енді да. Ну сырттан кіріп келатқан жігіттердің уже кім екенін уже изучать етіп қояды уже балалар, жігіттер там достойный ма не достойный деген сияқты. Вот ну сондай сондай қызық.